таяуда Кентау қаласы арнаулы кәсіпті колледж ғимаратында облыстық жұмыспен қамтуды үйлестіру және әлеуметтік бағдарламалар басқармасының 2019 жылы Нұр Сұлтан қаласында өткен оқыту семинары білім мен пікір алмасу аймақтық семинары өткізілді. Семинарға Түркістан облысының жұмыспен қамтуды үйлестіру және әлеуметтік бағдарламалар басқармасы басшысының орынбасары Тұрар Керімұлы және Түркістан облысының жұмыспен қамтуды үйлестіру және әлеуметтік бағдарламалар басқармасының әлеуметтік мекемелердің қызметін үйлестіру бөлімінің басшысы Күміс Кемелқызы арнайы қатысып, арнаулы әлеуметтік қызметтерді көрсету бойынша ақпараттық түсіндірме жұмыстарын жүргізді. Қазіргі президенттің саясаты жалпы әлеуметтік салада көрсететін көмектің бәрі атаулы болу. Жаңа айтқанда әр тиын сол азаматқа жету керек. Біздің облыста айтып отырып 90 мыңнан астам мүгедектер бар. Істеліп жатқан жұмыс көп. Сіздердің де аудандарда да қаржы бөлініп, жалпы айтқанда азаматтардың барлығын жаңағыдай қамтып отқан жағдайларыңыз бар. Бірақ өкінішке орай оның бәрі бүгінгі таңға жеткіліксіз. Мысалы осында стандарттар мен жаңағы немен қамтылатын, қазір білесіздер, облыс аудан әкімдері, облыс әкімінің алдында есебін беріп жатыр. Сол жерде былтырғы жылдың өзінде жалпы біздің сол жаңағы санаттағы азаматтарды ИПР-мен көрсетілген мәселеріміз қамтылары деді бір 50%-дан 70%-дың арасында. Бұл дегеніміз ар жағындағы 30-40% бүгінгі таңда тиісті өзінің мемлекет тарапынан берілетін көмектерін уақытылы аламайды деген сөз. Осы жерде мына жаңалықтарды егілай пікір алмасайық. Бұл жиналыс андай бір біреуді ұрсатын нәрсе емес. Бірақ та өкінішке орай жұмыс бабында, жұмыс барысында кемшіліктер бар. Қазір сөйлеген азаматтар оны айтады, ойды ортаға салайық. Семинарға әлеуметтік салаға жауапты орынбасарлар, әлеуметтік қызмет көрсететін қызметкерлер, әлеуметтік жұмыс жөніндегі мамандар қатысып, өз ұсыныс пікірлерін ортаға салып нақты жауап алды. Біздің мекеме жетелеп жатқан қызмет алушылар 18 жастан жоғары деп белгіленген. Өткен айда ғана бізде 85 жастағы қарттысы оңалтуға келді. Ол кісі келді, төсекте жатты, ешқандай оңалтуға жарамайды. 27 күн жатты, кетті. Сайрам ауданынан. Сосын келіп экстренная ситуация болды, температура көтеріледі, давление көтеріледі. Сол кезде полицияны шақырып, басқа клиникаға апаруға бізде мүмкіндік жоқ. Оқтада келісім шарт жоқ, қабылдамайды. Енді ол бізге жолдамам келді, біз қабылдауымыз керек қоямыз, қайта отказ бере алмаймыз. Оған ол кісі ешқандай оңалту болған жоқ, келді жатты, қасына оқу жолын қабылдап қайтты.